Мұсылмандардың анасы деген түсінік бар. Бүгінгі әйел қауымына мұсылман әйелдерден кімдер үлгі бола алады? Кез келген жас өскелең ұрпақ бұл өмірде өсу барысында белгілі бір адамдарды үлгі тұту арқылы қалыптасады. Қызығушылығы сол арқылы туындайды. Бұл қалай туындайды? Егер сол қоғамда құндылық болып саналатын болса, адамдар соған көбірек мән беретін болса, жастар, балалар соған ұмтылады. Мысалы, қазір көптеген теледидарлардағы әртүрлі мультфильмдер, әртүрлі жаңағы ойындар, әртүрлі бағыттағы бағдарламалар балалардың қызығушылығын тудырады. Мектеп жасынан бастап балалармен өскенде сол болам деп өседі. Ал тура сол сияқты бұл діни бағытта да бар дүние. Мысалы, дін саласында да азаматтар өздері ғалым деп санаған, өздері рухани жағынан таза деп санаған, жаңағы өзіне лидер бола алатындай, немесе өзі соның руханиятына тәнті болған адамдарды үлгі етуі, солар сияқты болуы бұл табиғи жағдай. Сол себепті мұсылман ислам әлемінде де осындай үлгі боларлық тұлғалар жеткілікті. Біз көп жағдайларда ислам тарихынан осындай үлгілерді келтіреміз. Мысалы, жаңағы Мұхаммед пайғамбардың алейхиссалам жұбайларын келтіруіміз мүмкін. Немесе жаңағы сопылық, әртүрлі көзқарастарда таза бағыттағы, мысалы, аналарды, Айша бибі, немесе жаңағы Бабаджа хатун, немесе жаңағы Домалақ ана деген сияқты бізде де керемет-керемет құнды аналарымыз болған. Яғни бұл ананың жаңағы бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді деуі, бұл жаңағы үлкен, өйткені ұрпақтың тәрбиесі, ұрпақтың парасаттылығы ананың жаңағы ақ сүтімен даритын үлкен құнды мәселе. Сол үшін біздегі тазалық, біздегі инабаттылық, біздегі кішіпейілділік, біздегі руханилық қауілгі болатын тұлғалар жеткілікті. Бірақ қоғамдағы қазіргі мынау әртүрлі бағыттағы үрдістердің дамуына байланысты, батыстық үлгідегі үрдістердің қалыптасуына байланысты, қазір мынау ақпараттық технологиялар дейміз, немесе мынау әртүрлі компьютерлік ойындар, немесе әртүрлі жан жақтан келіп жатқан информациялар біздің жастарымыздың бұрынғыдай бір адамдарға, рухани адамдарға еліктеп, соларды үлгі етіп дамуына өте үлкен кедергілер келтіріп отыр. Бірінші мәселе бұның жаппай таралуы, екінші мәселе біздің өзіміздің руханиятымызда орны бар тұлғалардың, аналарымыздың өнегелік өмірлерінің көбірек дәріптелмеуі бастарында үлкен мәселе бар. Осы нәрсені біз жарыққа шығаруымыз керек. Жастарға альтернативті түрде осы нәрселерді ұсынуымыз керек. Біз жаңағы олардың рухани көзқарасының қалыптасуында көбінесе осы үлгілік тәсілді жиі пайдалануымыз керек. Жалпы белгілі бір уағызды айту, белгілі бір қағидаларды беру, белгілі бір ақыл айту, белгілі бір тәрбиелеу, белгілі бір мәжбүрлеу сияқты әдіс тәсілдерден гөрі арнайы мысалдар мен үлгілер арқылы арнайы тұлғаларды мысал бере отырып, немесе соларды дәріптей отырып тәрбиелеу бұл әлдеқайда тиімді және әлдеқайда қонымды болады. Сондықтан бізде ондай тарихымызда тұлғалар өте жоғары. Бізде жалпы анаға деген құрмет әсіресе осы Орта Азия халықтарында өте жоғары деңгейде болған, әлі де жоғары деңгейде деп айту керек. Ал дін бұны одан бетер құнды қылып жаңағы көрсететін, немесе анаға құрметті өте жоғары деңгейде көрсеткен. Сондықтан аналарымызды жаңағы рухани тұрғыдан бізге бағыт бағдар беретін, қыздарымызға бағыт бағдар болатын, болашақтағы бұл отбасының тұрақтылығы бар, болашақтағы бұның рухани тазалығы бар, болашақта ұрпақ тәрбиесі бар, қан тазалығы бар, көптеген мәселелер осы жаңағы отаналарының, отбасындағы әйелдердің, болашақ енді аналардың, қазіргі қыздарымыздың мойнына жүктелген, яғни былайша айтқанда ұлттың тағдыры солардың мойнында тұр. Сондықтан осыған біз көбірек көңіл бөлуіміз керек, олар тәрбиелеуде жоғары құндылықтарды көбірек дәріптеуіміз керек, өйткені қазіргі кейбір бізге терең, біздің салтымызға, руханиятымызға жанаспайтын құндылықтар, бұлар біздің жаңағы ұрпағымыздың болашақта дұрыс бағытта қалыптасуына кедергі келтіретін дүниелер. Жаңағы ішімдікке құмарлану, жаңағы шылымға құмар болу, жаңағы қыздардың жаңағы өздерін ұлдар сияқты немесе әртүрлі қарымға қақтығыстардың ортасынан орын алуы, өзінің болмысына, физиологиялық ерекшеліктеріне жатқылықтарды көбірек орындауы, бұны жаңағы өздерінің арасында мода деп санауы деген сияқты теріс үрдістер қазір қоғамда бар. Өкінішке қарай мектеп қабырғаларында ол кездесіп жатады. Әртүрлі жаңағы кәмелеттік жасқа толмай жаңағы әртүрлі ар сақтамау мәселелері де үлкен проблема біздің қазір қоғамда. Сондықтан осыларға жалпы осы рухани бағыттағы тәрбие негіздерінде мектепте осы тұлғаларды көбірек үлгі ету, олардың өмірінен өнеге көрсету әлдеқайда біздің қыздарымызды, болашақ аналарымызды тәрбиелеуде жақсы жұмыс жасаған болар еді деп мен ойлаймын.